Этносаралық қақтығыстардың алдын алу үшін ұрпақ тәрбиесіне көңіл бөлу керек. Жалпы республикалық ғылыми-тәжірибелік конференцияда қолданбалы этносаяси зерттеулер институтының директоры осылай деді. Талғат Қалиевтің айтуынша осылайша еліміздің бірлігі артып этностар арасындағы келісім нығаяды. Конференция соңында қатысушылар алдағы жұмыстардың негізгі бағыттарын айқындады. Онда этносаралық қатынастарда нығайту жөніндегі ақпараттық жұмысты күшейту және ағартушылық қызметті жандандыру қажеттігі жазылған. Конфликты появляются не среди взрослых. Негізі қақтығыстар ересектер арасында емес, балалар арасында туындайды. Яғни кейбір түсініктер, көзқарастар балалық шақта қалыптасады. Мәселен, бүлдіршін кішкентайынан бойына ксенофобия сияқты жағымсыз қасиеттерді сіңіруі мүмкін. Сондықтан педагогикада тың әдістерді қолданып, оқушының түсінігі дұрыс қалыптасуына жағдай жасау керек. Яғни балалардың түрлі ақпарат ағынының жетегінде кетпеу үшін ұстаздар да заманауи қызықты тәсілдерді қолдануға тиіс.